Қайырлы таң, достар! Армыстар, құрметті көрермен! Бүгін мамырдың 4-ші жұлдызы, күн бейсенбі. Жаңа күн жақсылыққа толы, долы болсын деген таңғы тілекпен тікелей эфирді бастаймыз. Ойға алған істеріңіз оңды, күніміз сәтті болсын. Жанат, әдеттегідей ел жаңалықтарына келсек, Алматының бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин кеше онлайн брифингте қаладағы қазіргі эпидемиологиялық жағдайды баяндап, шаһарда карантиннің әлі аяқталмағанын, керісінше белгілі бір деңгейде күшейе түскенін айтты. Саябақтар, мәдени нысандар мен шипажайлар мектеп жанындағы сауықтыру орталықтарының жұмысын қайта жандандыру жоспарда жоқ. Тіпті бұған дейін ашылған нысандарды жабу да көзделіп отыр дейді. Себебі бірнеше тексеріс жасалса да карантин тәртібін бұзу дерегі азаяр емес. Жандарбек Бекшиннің айтуынша, карантин шараларының бұзылуы қаладағы санитарлық-эпидемиологиялық жағдайдың тұрақсыздануына алып келуі мүмкін. Сонымен қатар көрермендердің қатысуымен мәдени және спорттық іс-шараларды, жаппай корпоративтік және басқа да шараларды, топтық экскурсияларды өткізуге тыйым салынады. Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Инстаграм парақшасында тағы 110 отбасыға 50 мың теңге көлеміндегі бір реттік қаржылай көмек берілетін жазды. Айта кету керек, бұған дейін 23 қаладағы 360 мыңға жуық отбасы аталмыш көмекке қол жеткізген болатын. Енді көмек берудің үшінші кезеңі басталды. Ел жаңалықтары жөнінде алда әлі айта жатармыз, ал қазір бүгінгі күнге қатысты нумерологтың болжамын тыңдайық. Сөз кезегі нумеролог Самал Садиевада. Төртінші маусым бүгін атаның бейсенбі күні. Күндеріңіз жақсы және сәтті өтуіне тілектеспін. Нумерология саны 14, сәттілік алып келетін сан 5 саны. Және де барлық көк, көкшіл түстер бүгінгі күні тек қана позитивті көңіл күй сіздерге сыйлайды. Өздеріңіздің гардеробтарыңызға осы түстерді пайдалануға кеңес беремін. Бүгінгі күнді өздеріңіздің денсаулығыңызға, детокс тазалауға және спортпен шұғылдануға өте қолайлы күн. Және де бүгінгі күні танысқан адамдарменен болашақта жақсы қарым-қатынаста болуға өте қолайлы күн. 4-ші маусым 2020 жылы туылған балалар болашақта шығармашылыққа бейімдеу керек. Және де бұндай балалар өте ерекше сезімтал болып келетін балалар. Бүгінгі күні туылған балаларды кішкентай кезінен азарттық ойындардан алшақтату керек. 4-ші маусым 2020 жылы туылған сәбилер болашақта шығармашылыққа бейімдеу керек. Әсіресе сурет салу немесе ән салу саласын. Бүгінгі күн қаржылық мәселелерді шешуге қолайлы күн, немесе көшуге және үй сатуға қолайлы күн. Бүгінгі күнді ерінбей өткізуге тырысыңыздар, сонда сәттілік сіздің жаныңызда болады. Бүгінгі күнді шығармашылыққа зейін қойсаңыздар болады. Және бүгінгі күнді тек қана жақсы ойменен өткізуге тырысыңыздар, себебі бүгінгі күнді алдыңызға қойған мақсаттарыңызға жетуге болатын қолайлы күн. Нумерологтың кеңесі кәдеге жарайды деген сеніммен таңғы студионы әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті көрермен, еске сала кетейік, елде төтенше жағдай алынғанымен карантин талаптары әлі де сақталады. Қазіргі эпидемиологиялық жағдай кез келген шараны өткізуге мүмкіндік бермей тұр. Қазіргі таңда COVID-19 вирусын елімізде 11700-ден астам адам жұқтырып, одан 6000-ға жуық адам емделіп шықты. Жұқтыру деректері бойынша өсім 1.9%-ға тең. Денсаулықты қорғауды әуелі өзімізден бастауымыз керек, сондықтан гигиена сақтап, көпшілік орында маска киюді ұмытпаңыздар. Неке тәуекел екеумізде арна ғимаратына маска мен кіреміз, алдымен дене қызуымыз тексеріледі, сонан соң дезинфекциялау кабинасынан өтеміз. Ал студияда әр 20 минут сайын қолды антисептикпен сүртеміз. Неке. Айтпақшы, тілшілеріміз қолдан маска және антисептик жасау туралы сюжет дайындаған екен, ендеше бірге тамашалайық. Карантин шаралары жеңілдеп, халық қалыпты өмірге орала бастады. Бірақ жеке гигиена талаптарын сақтау әлі күнге маңызын жойған жоқ. Әсіресе қоғамдық орында міндетті түрде медициналық маска тағып жүру керек. Маска вирустан толық қорғамаса да, ауа тамшы жолымен берілетін вирусты жұқтыру ықтималдығын төмендетеді. Алайда әр 4 сағат сайын масканы ауыстырып отыру қалтаға салмақ салар анық. Сондықтан бетпердені үй жағдайында жасап көрдік.
Бетперде жасау үшін қағаз сүлгі, резеңке мен степлер қажет. Алдымен қағаз сүлгіні ерекше бораймыз. Кейін бір шетіне резеңкені салып бүктейміз де, үстінен степлермен басамыз. Сүлгіннің екінші жағын дәл осылай қайталаймыз. Маска дайын, тек орта жағын түзетсеңіз болғаны. Масканы табиғи материалдардан жасағыңыз келсе, мақта мен дәке қажет. Бір жақсы бұл бетперде аллергиялық реакция тудырмайды, және демалуға кедергі келтірмейді. Ол үшін өлшемі 90-50 сантиметр болатын, дәкен алып ортасына 20-20 сантиметр өлшеміндегі мақтаны қалыңғып саламыз. Енді дәкені екі жағынан ұзындығы бойынша бүгіп, мақтаның өлшеміне сай ораймыз. Ал масканың екі үші байлауға ыңғайлы ету үшін 25-30 сантиметр болуы керек. Мақта бергі орнықсын десеңіз, үтіктеуге болады. Дайын таңғыш, екті, ауызды және мұрынды. Көзге дейін жауып тұруы қажет. Time right now. It's Corona time. Мамандардың айтуынша, медициналық маскамен бірге антисептикті де жиі қолданған дұрыс. Ал артық шығын шығарғыңыз келмесе, санитайзерді үй жағдайында жасап көріңіз. Дәрігерлер спирт зиянды микроорганизмдерді жоюдың тиімді жолы деп отыр. Өйткені коронавирус спиртпен өңдегеннен кейін толық жойылады. Мұның бәрін араластырып, герметикалық ыдыста сақтаған дұрыс. Антибактериалды сұйықтықпен қолды кем дегенде 20-30 секунд өңдеу керек. Тырнақ астындағы теріні тазалауды да ұмытпаңыз. Кейін антисептик толығымен құрғағанын күтіңіз. Право три раза. Обкуриваем коронавирус. Коронавирус больше к нам не придет. Сондай-ақ, гигиенаның қарапайым нормаларын сақтауды әдетке айналдырыңыз. Өзіңіздің және ата-аналарыңыз бен балаларыңыздың денсаулығы үшін жауапты екеніңізді ұмытпаңыз. Өте қажетті лайфхак екен, өзіме бірнеше үн түртіп алдым. Енді жаңа, сен өзін карантин кезінде қолдан маска жасап көрдің бе? Өйткені әйелі адамдар бәрі жаңағы инстаграмды көріп жатады. Иә, неше түрлі ой өрнекпен тіккен. Енді осындай видеоларды көріп, мына неде әлеуметтік желіде, біз маска тігіп жатырмыз. Енді маска киюдің өзі қазір сәнге айналды. Ол жерде брендтің аты жазылып тұр ма? Брендтің және де оюлы маскалар. Масканың өзі міне сәнге айналды деген осы, өйткені біздің тігіп жатқан көйлектерімізде осы маскамен бірдей. Тамаша, демек сол маскамен бірге көйлекті деген. Иә. Тамаша, керемет. Міне, сән деген осындай болады, қымбат көрермен. Жанат, бүгін Қазақстан Республикасы мемлекеттік рәміздер күні. Осыған орай атаулы мерекемен қатысты, біз барша көрермендерімізді осы мерекемен, атаулы мерекемен құттықтаймыз. Алматы арнасы осы мерекеге орай бейнеролик түсірген екен, ендеше бірге тамашалайық. Төртінші маусым, деме көк туымыз бен шаңырақ түрінде өрнектелген елтаңбамыздың күні. Арбаттың төрінде қаперсіз серуен деп жүрген алматылықтарға рәміздер туралы сұрақ қойып, біраз сынға алмақшымыз. Ендеше көрейік. Туымыздың авторы кім білесіздер ма? Мүмкін мектепте оқыған боларсыздар. Шотан Орлыхан. Бұл тудың авторы ма, немесе елтаңбаның авторы ма? Елтаңбаның. Авторы білесіз ба тудың? Білмейдегі. Тұраны жатқа білесіздер ма? Әрине. Ұрпаққа? Жол ашқан. Тәуелсіз елім бар. Кең байта. Жағалқан, намыстан, қайырман, қауырқыз, қазақтық жолында, жолында жанықыз. Алтын күн аспаны, алтыны дән даласа, ерліктің дастаны еліме қараша. Қарайсыз, қабырақ. Ердеген бақымыз жоқты ғой, намысын берілген қазағым мұқты ғой. Ой, рахмен, дай тебәт. Не белгіленген елтің бада? Бірақ? Көк қанатты бірақ, ұсын 5 жылдыз, вроде болды.
Шаңырақ басы алып қалды. Оқ керегіз мен. Әнұран авторы біріншісі Нұрсұлтан Назарбаев. Мекен Нәжмедиев және Нұрсұлтан Назарбаев. Сөзі қалай шамшы қалды. Тенген несін білем. Дизайнер, ең бірінші. Тимур Сүлейменов. Менің елім, гүлім болып, төгілімін. Егілімін, жүрім болым, туған елім менің. Өлең жазған? Шәмші қалдайық. Сол қате олама деп ойлап тұрдым. Қой, ен, не жеде тұрған ұран айтып тұрым бұл? Ниязов. Ниязбеков. Ниязбеков, ой, ята-ята. Қазақ болып, әнұранның авторын білмейатырық. Жатқа білеміз деге, әр қазы жатқа білу керек деген түн оны. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы. Еліктің дастаны елжесі жағастырыңыз. Қой бұрсын, айтып қойдыш. Құмат көрімен біз эфирдеміз бұл таңғы студия бағдарламасы. Бүгінгі енді біз әдеттегі сұрақ қоямыз көрімендерге. Сол сұраққа жауап берсеңіздер, керемет сыйлыққа ие боласыздар. Енді бүгін рәміздер күні, мемлекеттік рәміздер күні, сондықтан сауалымызда осы мерекеге байланысты болмақ. Ендеше мен сауал қоямын. Қазақстанның елтаңбасы қай жылы қабылданды және авторы кім? Бұл сұрақтың жауабын білсеңіздер 334-0024 телефон нөміріне хабарласыңыздар. Біздің студияда Алматы арнасынан өзінің арнай сыйлығы да бар. Егер жаңағы апта бойы белсенді болып жауап беріп жатсаңыздар, Жанат Бақытжан үйінен тағы да бір сыйлықтың иесі боласыздар. Олай болса, қымбат көрермен, бүгін рәміздер күні осы тақырыпқа қатысты біз студия қонағында шақырдық. Студияда біздің қонақта заңгер Марғұлан Шыныбаев. Марғұлан мырза, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Студиямызға қош келдіңіз. Әдеттегідей біз дәстүр бойынша енді қолды антисептикпен жуамыз, одан кейін маскаңызды шешіп, сұхбатымызды жалғастыра берсек болады. Тамаша. Рахмет, рұқсат бергеніңізге. Бәрекелді. Марғұлан мырза, енді бүгін мереке, рәміздер күні құтты болсын. Енді жасыратын жоқ, енді көп азаматтар мемлекеттік рәміздерді қолданудың жай күйін білмей жатады. Салғырттық танытып жатады. Жалпы осындай сәттерде жазалана ма негізі? Әрине, жазалануы бар. Әкімшілік жаза бар, қылмыстық жаза бар. Айта өтеген қандай жаза бар екен. Әкімшілік жаза бойынша МРП-мен айтпай қой, тілі теңгемен айтты, 500 мың теңгедей штраф айыппұл қою мүмкін. Қылмыстық 372-ші бап бар, Қылмыстық кодексінің Қазақстан Республикасының. Ол бап бойынша 2000 МРП-ға дейін, яғни 5,5 миллионға дейін штраф қою мүмкін. Және 2 жылға дейін, я бас бостандығынан шектейді, 2 жылға дейін болмаса түрмеге қамауда мүмкін, бас бостандығын айыруда мүмкін. Енді мына мемлекеттік туды патриот жандар енді машинасына іліп қояды, немесе есігінің алдына іліп қояды. Енді ондай кезде жаза қолданыла ма? Жоқ, ондай жаза қолданылмайды. Естеріңізде болса, 1-2-3 жыл бұрын Шымкент қаласында мусормен ту алып баратын уақыт жағдай болған. Егер сондай бір опасыз жағдай болса, сондай бір не болса, әрине ол кезде жаза қолдануы мүмкін. Бірақ мына заңда да және осыны туды қолдану өзінің тәртібі бар. Сол тәртібі бойынша да әр азамат жеке тұлға үйінде туды қойылады, балконға іліп қойса да болады. Бірақ ол түктелген, таза, жыртылмаған күйде болу керек. Содан кейін екінші бір талап ол лицензияланған бір мемекемеден алу керек. Арнайы мекемеден. Одан кейін рұқсат алды. Одан кейін рұқсат қажет жоқ. Бірақ мына тудың контрафакт түрлері бар, ресми түрлері бар. Ресми түрлері лицензиясы бар ұйымдарын алған дұрыс болады. Марғұлан мырза, енді сөзіңіз аузыңызда осы жерде қазір. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алдымен тыңдайық. Қайырлы таң. Сізге қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Байланыс өкінішке қарай үзіліп кетті. Сұхбатымызды ары қарай жалғастыра берейік. Менің сауалым бар. Мемлекеттік ту мағына біздің іш киімдер, түрлі киімдер, спортивкалар тігіп жатады. Оларға жаза қолданыла ма?
Бұл жерде екі түрлі қазір практика жүріп жатыр. Бірақ іш киімде және басқада рекламалық жөнінде бұл негізі тәйел таңба және ту қолданылмауы тиіс. Арнайы құзырлы органдар бар. Егер құзырлы органдар протокол хаттама толтырса, айыппұл қоюы мүмкін. Мысалы, мен бір юбка көргенмін. Сол юбканың етегіндегі ою, тудың шетіндегі ою бар ғой, сол оюды алған. Мысалы, сондай кезде шағымдан аласыздар ма мысалы? Сотқа жүгіне ме? Шағымдануға болады, бірақ ол рәмізді қолданып тұрған жоқ қой. Рәміз деген ол толық болу керек, яғни бар оюымен, күнімен жаңа жарып. Егер толық қолданып атса, яғни іш киімде болмаса, төменгі бір немелер, сондай бір немелер, ол болмайды. Ол тиім салынған және айыппұл қоюы мүмкін ондай жағдайда. Енді мемлекеттік әнұранның аудио жазбасын, әуенің немесе сөзін жаңағы бейнероликтерде, видеоларда қолдануы бұл заңды ма? Тағыда бір қарастырып өтейік, анықтап халыққа түсінікті болу үшін. Егер бейнероликтерді толыққанды қолданатын болса, яғни ешқандай әні, сөзі бұзылмай, өзгертілмей онда болады. Сөзі әні бұзылу кетіп, оның ішіне реклама қосып қоятын болса, ол болмайды. Олар не болмайды. Ал басқа елдерде ше өздерінің рәміздерін қалай қорғайды? Басқа елдерде неше түрлі практиканы бір қарап шықтым. Кейбір елдерде бұл туды, рәміздерді бір рекламный бренд ретінде қолданады. Іш киім дедіңіз, сол жерде қолдану, басқа рекламный бренд ретінде басқа ерекше халыққа тарату үшін сонда қолдану мүмкін. Мысалы, Ресей елінде бұны кішкене басқаша түсінген. Рәміздерді қорғауды олар өзінің бас бостандығын қорғау, яғни деп есептеп, мысалы, бір әкім бастығын, болмаса политикада жүрген адамды қолды бір балағатта бірден кетсе, рәмізді, олар өздері рәміздерге теңіп кеткен. Россияда сондай практика бар. Әргіндер ол практиканы осы 2-3 жыл, 2 жыл бұрын тоқтатып жатыр. Жаңадан заң қабылданды, сондықтан әрі қалай әртүрлі қолданылып жатыр. Бізде енді дұрыс қарау керек. Оны жаңағындай арождан немекпейтінде туды дұрыс қолдану керек. Жаңағындай мешок, мусорны басқаны мүшекті қолдануға болмайды әрине. Және іш киімде де басқа да болмайды. Мысалға немететін болсақ, үсті столды флажок ретінде қолдануға болады. Бірақ салфетканың қолданылатын осындай жерлерді гер туып болмауы керек мысалы. Мысалы мына масканы туы қылып шығаратын болса, болмайды ғой? Болмайды. Тез қолданатын, временный болса, уақытша нәрсе болмайды. Бірақ та көбінесе Қазақстанда емес, басқа мемлекетте шығарылып жатады. Олар табаласыздар ма сіздер? Мысалы, Қытайдан келеді. Қанша партия болды? Жоқ, партия болса біз табамыз, ол құзырлы органдар бар ғой. Құзырлы органдар хаттамасын толтырып, әрине контрфакт ретінде табылса, оны әрине жазалайды сонда. Әңгімемізді қазір жалғастырамыз. Студияға хабарласқан көрермен бар екен, қабыл алайық. Қайырлы таң, ассалаумағалейкум. Сәлеметсіз ба? Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай? Рахмет, жақсы. Өзіңізді таныстыра кетіңіз, есіміңіз? Мен атым Гүлбада. Кім? Астана қаласынан. Иә. Да. Сіздің жаңағы сұрағыңызға жауап берейін деп едім. Жауап бере қойыңыз. Иә. Қазақстанның елтаңбасы қай жылы қабылданды және авторы кім екен? Қазақстанның ең басты рәмізі болғандықтан елтаңбамызда 4 маусым күні 1992 жылы сәулетшілеріміз Жандарбек Мәлібеков пен Шот Аман Уәлихановтың. Тамаша, керемет, керемет, керемет. Қай қалада тұрасыз? Нұрсұлтан қаласында. Нұрсұлтан қаласы деп. Енді қосымша бізде сауал бар, егер дайын болсаңыз. Әрине. Бәрекелді, олай болса қосымша сұрақ, елтаңбада белгіленген ең негізгі символдар қандай? Шаңырақ. Иә. Қазақстан деген жазу. Аттың белгісі и жұлдыздар. Қанат. Қанатты бірақ. Қанатты. Күн сәулесі. Қанаттың сәулесі и жұлдыздар. Бәрекелді. Рахмет. Тамаша, біз сізді құттықтаймыз. Редакторлар міндетті түрде сізбен хабарласады. Тұтқаны қоймаңыз. Күніңіз сәтті өтсін. Көп рахмет хабарласқаныңызға. Енді әңгімемізді қорытсақ, жалпы енді айтып жатырмыз, қай іс-әрекеттерде жаңағы ұлттық рәміздерді қорлау болып саналады? Және нақты қандай жаза айтатын болса? Қысқа айтқанда, нақты туды өзінің қолданатын тәжірибелері бар. Яғни туды бір
палатно сияқты, басқада бір қорлайтын жауға болмаса бір өртеуге, үстіге бір орамалға киюге, сонда бір әрекеттерге жасауға болмайды. Ту өзінің керіп болғаннан кейін, ұлттық рәміздер болғаннан оған сыйлы дұрыстап қолдану керек. Яғни оның егер дұрыс қолданбасақ, оның жауапкершілігі бар әрине. Айыппұл болмайды, болмаса 2 жылға дейін бас бостандығынан я айыруға, я шектеуге болады. Өте пайдалы ақпарат бердіңіз. Ендеше, я Марғұлан, сізге көп-көп рахмет, сізге табыс тілейміз, күніңіз сәтті өтсін. Құрметті көрермен, біз хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз, дәл қазір бейне сюжетте кезек берейік. Сіз білесіз бе, әлемде әйелдердің 90% өзіне де, өзгеге де қалай арықтауға болады деген сұрақты жиі қояды екен. Әсіресе жазда сұлу мүсін, қыпша белге қол жеткізу нәзік жандылар үшін күн тәртібіндегі басты мәселе. Расымен де ашығу артық салмақтан құтылуға көмектесе ме? Когда пришла ко мне на консультацию женщина, бірде маған орта салмақтағы әйел кеңес алуға келді. Ол арықтау мақсатында өзіне емдік аштық жариялаған екен. Иә, салмағы бірнеше келіге төмендеді. Бірақ мұның арты жақсы болған жоқ. Бір жыл ішінде ол 20 келі салмақ жинап алды. Өйткені ағзада метаболизм нашарлап кеткен. Енді салмақ тастауы тіптен қиын. Әсіресе папарацци мен камераның алдында жүретін танымал бикештер әрдайым сұлу әрі сымбатты болуға талпынады. Содан болар мінсіз келбетке қол жеткізу жолында. Диетаның ең қатаң түрлерін ұстанады. Айталық 2000-шы жылдары америкалық актриса Николь Ричи анорексиядан қатты зардап шеккен. Бикеш құр сілдері қалған кезде ғана денсаулығына зақым келгенін түсінді. Ал ағзаны қайта қалпына келтіру үшін Ричи 2 жыл ем алды. И когда сидим на кетогенных диетах, то... Кетогенді диета кезінде көмірсудан бас тарту керек. Демек, біз ас мәзірінен көмірсуларды алып тастаймыз. Бірақ ағзамызда көмірсудың атқаратын функциясы көп. Сол себепті ұзақ уақыт бойы көмірсу тапшылығын сезіну мүмкін емес. Бұл өсімдік тағамдарын ғана тұтынған мен тең. Яғни бізде жануар ағуызы жоқ деген сөз. Біраз уақыт ағза жеңілдейді, яғни денеге үлкен зиян келтірмейді. Бірақ егер біз мұны негізгі тамақтану көзіне айналдыратын болсақ, кері әсерін тегізеді. Қан қысымы төмендеп, есте сақтау қабілеті нашарлады. Бұл күрделі көмірсусыз диетаға әуес адамдарды ертелі кеш мазалайтын мәселе. Сондықтан рационның пайдалы дәрумендерге толы тағамдарды алып тастаудың қажеті жоқ. Ал мамандардың айтуынша, арықтауға уақытша процесс ретінде қарауға болмайды. Правильное питание – это не диета. Дұрыс тамақтану диета емес, өмір салты. Сіз ішкен ас пен өміріңіз, ойыңыз түгел баланста болу керек. Яғни, егер біз үнемі диетада отырсақ, тәуелділік пайда болады. Және өмірге деген құлшыныс төмендейді. Сол себепті дәмді, пайдалы әрі өзіңізге ұнайтын тағамдарды жеу өте маңызды. Дұрыс тамақтанудың тиімді әрі пайдалы екені айдан анық, бірақ арықтаудың бұл тәсілі тым көп уақытты талап етеді. Ал қазір суға шомылып, жеңіл киім киетін жаз маусымы келіп жетті. Осы орайда қалай тез арықтауға болады? Егер салмақты қауіпсіз әрі тез төмендету керек болса, тамақтану терезесін азайтуға кеңес берер едім. Яғни, тамақ ішетін және тамақ ішпейтін екі уақыт болады. Салмақты төмендету мәселесі калорияны есептеумен байланысты. Бірақ үнемі калория санап жүру мүмкін емес қой. Бұл да стресс тудырады, өйткені ағзада калория санайтын калькулятор жоқ. Тамақтану терезесін шектеу холестерин, қант диабеті, тәбет және салмақ деңгейіне қалай әсер ететіні туралы талай ғылыми зерттеу жүргізілді. Нәтижесінде тамақтану терезесінің тарылуы арықтауға көмектесетіні дәлелденді. Кеш батқанға дейін тамақтанып, алтыдан кейін ас ішуді доғарсаңыз, артық май жоғалып, метаболизм жақсарады екен. Бұл бірегей диетаны ойлап тапқан Йосинори Асуми медицинада жаңалық ашып, Нобель сыйлығын алған еді. Не ищите быстрых путей. Жылдам жолдарды іздемеңіз. Иә, негізінде салмақты төмендету өте оңай. Яғни тамақ жеуді тоқтатсаңыз, салмағыңыз төмендейді. Бірақ бұл қаншалықты пайдалы? Әрине, сұлу көріну де маңызды, бірақ сұлулық ағзаға кері әсерін тигізбеу керек. Сұлулық мінсіз мүсін және қыпша белмен өлшенбейді.
Мұны халық арасында жүргізілген сауалнамаларда дәлелдеп отыр. Кескініне көңілі толып, өзін-өзі жоғары бағалаған дені сау адам ғана сұлулықтың символына айналмақ. Дұрыс тамақтану артық салмақтан арылуға апаратын сара жол. Бастысы, ағзаңызда гормоналды ауытқулар болмауы керек. Осылайша сымбатты болсам деген арманның мақсатқа айналары хақ. Жарнамадан кейін қайта оралдық. Бұл таңғы студия бағдарламасы. Құрметті көрермен, күнде таңғы сағат 8 бен 10-ның аралығында біздің хабарды көруді ұмытпаңыздар. Өйткені біз күн сауалын жолдаймыз және апта бойы дүйсенбіден жұмаға дейін сіздерде керемет мүмкіндік бар. Біздің Алматы телеарнасынан арнай сыйлық ұтып алуға болады. Оған қоса апта бойы белсенді болған көрерменге Жанат Бақыт сән үйінен арнай сыйлық, қазақи ұлттық нақышта. Сыйлық бәріңізге жетеді, өйткені дәл қазір әлі телефонға хабарласып, шағымданып жатқандар бар екен. Неге мен жауап бермедім деп, өйткені бағана жауап берді, дұрыс жауабын айтты. Ертеңде хабарымыз, ертеңде көріңіздер, ертеңде жауап бер, күн сауалын біз күнде жолдайтын боламыз. Жұма аралығында. Жанат айтпақшы, сыйлық көп, Жанат сән үйінде сыйлық көп, сондықтан хабарласыңыздар. Міндет түрде аптаның соңына қарай сіздер жеңімпаз боласыздар. Солай. Енді Жанат, 4-ші маусымда әлем тарихында елімізде елеулі оқиғалар көп болған екен. Соның бір қатарына тоқтала кетсек. Мысалы, 1964 жылы 4-ші маусымда жаңа Амстердам қаласының атауы Нью-Йорк болып өзгерген екен. Тамаша, ал Ресейде 1856 жылы атақты Третьяков галереясының негізі қаланыпты. Сондай-ақ, Францияда 1921 жылы 4-ші маусымда бүкіл әлемнің қыз-келіншектерін тамсандырған әйгілі өзіме ұнайтын Шанель 5 әтірі шыққан екен. Ойлашы, 1921 жылы. 21-ші жылы. Қанша жыл бұрын? Керемет, не деген ғасыр дейсің. Ал енді бүгін Қазақстанның халық әртісі, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының иегері, әнші Нұржамал Үсенбаеваның туған күні. Әдемі дауыс иесі Нұржамал Үсенбаеваны және бүгінгі туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Ал дәл қазір қымбат көрермен аптаға жоспарланған мәдени іс-шаралар туралы тілшіміз Перизат Оралбай баяндайды. Бүгін Рәміздер күніне арналған онлайн мерекелік концерт өтеді. Кеште Нұрғиса Тілендиев атындағы мемлекеттік академиялық фольклорлы этнографиялық отырар сазы оркестрі әсеменнен шашу шашады. Оркестрдің көркемдік жетекшісі және бас дирижері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дінзухра Тілендиева. Бағдарламада қазақтың халығаны Ахау Керім, Сүгірдің бес жорға күйі мен Нұрғиса Тілендиевтің ата толғауы сияқты туындылар орындалады. Бүгін кешкі сағат 18:00-де Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияның YouTube арнасын қосыңыз. Ал қоңыр күй тыңдап, құлақ құрышын қандырғыңыз келсе, күй сөйлесін концертін онлайн тамашалауға шақырамыз. Концертте бағзы заманнан бүгінгі ұрпаққа мұра боп жеткен күйлер мен заманауи туындылар орындалады. Қазақстан Республикасы мәдениет қайраткері Ержан Әлімбетовтің онлайн концерті 5-ші маусым күні 18:00-де Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияның Facebook парақшасының тікелей эфирінде өтеді. Мәскеу балет театры заманауи музыканттар мен жас хореография жұлдыздарының орындауындағы Медея және Эквус балетін онлайн көруге шақырады. Айта кетейік, Медея балетінде минималист Павел Кармановтың әні арқылы қартайған әйелдің қайғылы өмірі суреттеледі. Ал Алексей Айганың динамикалық музыкасына сүйемелденген Эквус туындысы балет және балет бишілерінің ауыр өмірін баяндайды. Тікелей трансляцияны Мәскеу балет театрының ресми сайтынан 6-ші маусым күні 23:00-де көруге болады. Жазба бір күн бойы сақталады. Биыл D-Class of 2020 америкалық түлектерге арналған би кеші онлайн режимде өтеді. Осыған орай, сізді америкалық мектеп бітіру кешінің қонағы бола аласыз. Шараға Барак Обама, Бейонсе, Леди Гага және әлемдегі ең танымал бойзбенд BTS секілді танымал жұлдыздар қатысады. Естен кетпес виртуалды кештің куәсі болғыңыз келсе, 7-ші маусым күні сағат 13:00-де YouTube Originals арнасын қосыңыз. Тәуекел, енді
менің бүткіл жұмысым осы телефон арқылы шешіледі. Енді бұл телефон болмаса, мен білмеймін, қалай жұмыс жасайтынды. Бұрынғы кезде бұл телефон болмаған, адамдар бір-бірін қалай тапқан, қалай байланысқан, тіпті миым жетпейді. Енді хат болған, одан бөлек жаңағы ат шын жіберген. Оның үстіне ана бизнесте жүрген адамдарға бұл телефон және құлаққап дейміз, ол наушник, наушник өте керек. Сен өзің пайдаланасың ба сол құлаққапты? Енді шын керек, жалпы пайдасы бар құлаққаптар бар, енді пайдалы деген. Және денсаулыққа зиян келтіретінде құлаққаптар бар екен. Осы мен жақында дәрігерде болдым, сол кезде дәрігер айтқан маған. Но ішке киілетін құлаққаптар өте зиян екен. Жаңағы дыбыс, енді көптен жастар көріп жүрміз ғой, көшеде келе жатады, құлақтарында жаңағы наушник, иә, ештеңе естімейді. Сондай құлаққаптар өте зиян екен. Керісінше, егер жаңағы ән тыңдаған жақсы көретін болсаңыздар, жаңағы көшеде жүріп, керісінше жаңағы спортпен айналысқан кезде, иә, спортпен айналысқан кезде сырттан тағатын жаңағы үлкен құлаққаптар бар, сонымен қолданған дұрыс. Ондай құлаққапты мен шыны керек тағы көрмеппін. Менде мынандай беспроводной дейміз ғой. Иә, сондай сымсыз не. Онда сен байқаған бар. Жоқ, мен жұмысқа ғана пайдаланамын. Өйткені иә, за рулем келе жатқан кезде, көлік айдап келе жатқан кезде. Енді осы тақырыпта біздің тілшілеріміз сюжет дайындаған екен, ендеше бірге көрейік. Қазіргі кезде ұялы телефонмен бірге жанымыздан бір елі тастамайтын құрылғылардың қатарын құлаққап толықтырды. Қоршаған ортадан алыстатып, өз әлеміне енуге мүмкіндік беретін құрылғыны адамдар үйде, көшеде, тіпті серуендеп жүргенде де қолданады. Ал осы құлаққаппен олар не тыңдайды? Бірге білейік. Әнді жиі тыңдайсыз ба? Әрине. Ал құлаққапты қаншалықты жиі пайдаланасыз? 4 сағатқа жуық. Әнді жиі тыңдайсыз ба? Жиі тыңдаймын. Музыка тыңдамаймын, бірақ тағып жүремін. Голосовое сообщение. WhatsApp-тан дыбыстық хат тыңдау үшін. WhatsApp-тан аудио тыңдаймын. Үнемі құлаққаппен жүресіз бе? Үнемі десем де болады. Айналадағы адамдарды естімес үшін. Құлаққап жастар өмірінің ажырамас бөлігіне айналды. Көпшілік көше шуынан мезі болып, шаршаған кезде әуезді ән тыңдағанды жөн көреді. Дегенмен ғалымдардың айтуынша, құлаққап адам құлағының жарғағы зор дыбыстың ішкі құлаққа енуіне кедергі жасайды. Сол себепті дауысы қатты шығатын дыбыстар тым ұзақ уақыт ішкі құлаққа естіле берсе, онда оның бұлшық еті әлсіреп, қорғаныш қасиетінен айырылады екен. Сондықтан құлаққаппен ұзақ уақыт ән тыңдау есту қабілетінің нашарлауына сеп болады. Замандастарымыз тәуелді болған бұл гаджет 19-шы ғасырда Ұлыбританияда пайда болған. Англия азаматтары үйлерінде отырып ақ, театрдағы қойылымдарды құлаққаппен тыңдаған екен. Ал 1910-шы жылы ақышта өнертапқыш Натаниэль Болдуин басқа тағатын құлаққаптың сызбасын сызады. Бірнеше өзгерістерден соң Болдуин құлаққаптың атасы атанып кеткен. Құлаққаптың зиянын біле тұра жиі тағамыз. Мысалы, гаджеттерді пайдалану жағынан Қытай Халық Республикасы бірінші орында тұр. Екінші орын Америка Құрама Штаттарының еншісінде. Үшінші орында Түркия мемлекеті. Дүниежүзі бойынша құлаққаптың кесірінен тіркелетін төтенше жағдай өте көп. Себебі құлаққап құлақ жұмысын бәсеңдетіп қана қоймай, өмірге қауіп төндіріп те жатады. Сондықтан көшеде құлаққап тағып жүргенде абай болайық. Ал құлақтың қамын ойлаған адам жиілігі 60 децибелден аспайтын әуен тыңдағаны жөн. Құрмет көрімен, таңғы студияның төрінде тамаша Әзілсіқақ театрының актері Саттар Ерубаев. Саттар мырза, қош келдіңіз. Қайырлы таң, Саттар мырза. Қолыңызды. Қолыңызды жуып алайық қой бірінші. Сосын маскаңызды шешіңіз. Күшті, күшті, күшті. Керемет әңгімеңіз бастайық. Қош келдіңіз. Ерте тұру қиын болған жоқ па? Маскаңыз шешіп қойсаңыз. Енді жалпы мен бір неге дайындық жасасам, ертең жолға шығам болмаса, эфирге барам десем, әжептәуір будильникті қойып жатамын негізі. Мысалы бүгін 8:20-да болды деді перизат. Мен енді 7-ге қоюым керек, мен енді қаланың сәл сыртынан келемін. Енді кешігуге болмайды, білесіздер. Бірақ будильникті мен өзім оятатын әдетім бар да. Ертерек тұрып қойсам. Иә, 7 болса мен 6-та тұрып алатын әдетім. Анау мида уже не дайындық жүріп кетеді да.
сомен алтыда тұрып алдым. Жетіге дейін есіктің алдында ары бері жыбыр-жыбыр. Сомен жетіден аса сіздерге қарай келдім. Кішкене ұйқы қысқаны бар енді жасыратын. Түгі де жоқ оның. Баяғы режим дейміз ғой, не ауысып кетті қазір. Карантин болды, одан ораза болды. Содан әлі асқазанымызда түсінбей жүрген сияқты. Неге бар кеш жатады, ерте тұрып алдым, неге таңда жатады. Бағана тәуекелге айтып жатырмын, бүгінгі қонақ Саттар Ерубаев. Түтінбе тәуекел айтып жатыр, біздің қазақтың жазушысы бар ғой танымал, Саттар Ерубаев. Сол кісімен аттас екенсіздер? Иә, аттас. Кім қойған есіміңіз? Мен Қоныс деген атам қойған, папамның үлкен ағасы. Ол кісі енді талай жыл мектептің директоры болған. Ел басқарған. Мен негізі көбінесе сіздер қазір мысал үшін Мүсілім Тәуекел деп әкесінің атымен былай қысқа-қысқа қоятын болдық. Баяғыда әлбетте ол бабасының фамилиясында болмаса, мысал үшін мен әкем Қожанби, Қожанбидің әкесі Жалғасбай. Біз негізі Жалғасбай болуымыз керек еді. Әкем өзінің фамилиясында Ерубаев болған екен, туу куәлігін бергенде өзімізде балалы болған екен біліп жатырмыз ғой. Әкенің аты қалды Қожанби, мысал үшін Нұрасыл болып қалады. Әлде Ерубай деп қоя аласың деген сияқты. Сонымен мен бабамның фамилиясына жазылып кеткенмін. Сөйтіп жаңағы Қоныс деген атам. Ол енді Саттар Ерубаев енді көп оқыған кісі ғой. Кезінде бәрі жаңағы телефон туралы әңгіме айтып жатсыздар. Баяғыда мода ол кезде кітап оқу ғой. Менің құрдастарым деген жаңағы авторы ғой енді Саттар Ерубаев. Сонымен енді ырымдап қойған шығар, енді өнерге жақын болсын дедім екен. Сөйтіп Ерубайдан, бабамыздан алып, мына жақтан Саттарды қосып, Саттар Ерубаев болып жүрген жайымыз бар. Жазушы болмасақ та енді өнерге келдік қой. Армандап бала күнімізде осы өнер, Бауыржан Шоу тамаша. Алматыға барсақ деп енді арман орындалған жігіттердің біреуімін. Бала мен 85-86 жылғы жігіттердің бәрі кезінде Бауыржан Шоу тамашаны көріп, Бауыржан Шоуды көріп, өсті, сол сахнада ойнады, әзілкеш әйел болып, ата болып, апа болып деген секілді. Шығармашылығыңызға келсек, қай театрдасыз? Қазір енді тамашаны айтып жатсыздар, 40 жылдан тарихы бар тамаша. Қазір енді өзі тек неге ауысып кеттік біз? Теле жобаларға ауысып кеттік. Үлкен сахнаға, додаға түспеген екен, тулап тұрған атты бір қораға байлап қойған сияқты болып қалады ғой. Сондықтан қазір жеке өзім шығармашылығыма кеттім. Мен сахнада жүргеніме, театрда, кинода жүргеніме 10 жылдан асып, былтыр сәуір айында Кел Күлейік атты. Осы Бауыржан Шоуда, тамашада концертін, Алатау дәстүрлі театрында концертімді бердім. Қолдап барлық театрда сол, өзі сол сценарий де солай болды өзі. Академияны бітірдім. Бауыржан Шоуға келдім, тамашада жүрдім, сөйтіп бәрі өнерде. Сіздің қойған концертіңіз, бағана театрыңыз, басқа театрлардың қандай ерекшелігі? Жоқ, мен бұл жерде театр емес, жеке шығармашылық дегенде. Енді бұны жобаға айналдырып жатырмын да, Кел Күлейік. Мысал үшін 8 наурызда қоя беруге болады, елді шақырып. Саттар Ерубаевтың жобасы, бұл театр дегеніңіз жаңағыдай, оған да немқұрайлы қарай салмау керек. Театр деген киімілгіштен басталады дейтін болсаңыз, оның бухгалтериясы болу керек, оның киім, костюмериясы болу керек. Бізде қазір 4 адам құр болады да, ойбай театр дейді, қарасаң тіптеп ар жағын тексеріп келсек ештеңесі жоқ. Даже дайындалатын жері де жоқ, офисі де жоқ. Сонымен аты бар әйтеуір пәленбай деген театр. Сондықтан мен оны бір театр деп ештеңе деп не айтқан жоқ. Демек қазіргі театрларға көңіліңіз толмайды? Жоқ, толмайды. Болғанда енді неге толмайды? Сол концерт бермей қойса, Алдар Аспанда, тамашада, Шымкент Шоуда базар жоқ, мысалы Тұрсынбектердің Әзіл Әлем. Қайға барады, қайда барады деп, мысалы үшін 8 наурызы. Әлбетте жаңа жылдың алдында біз ата-анамызды, қыз келіншектерді 8 наурызда ол күлдіретін, сыйлайтын, бір құрметтейтін жеріміз сол Әзілсақ театрлар. Егер соған бір 3 жылдай, 4 жылдай тоқтап қалса, қайда барады? Жағдай қиын болады. Карантиннің кезінде тоқтап тұр қазір, гастроль жоқ, не жоқ. Соған байланысты енді мен осы карантиннен кейін қазір облыстарға, мәдениет басқармаларына хат жіберіп жатырмын. Саттар Ерубаевтың Кел Күлейік шығармашылық кешімен. Ол жерде әзілдер, қасымда жаңағы Бауыржан Орда актер бар, тағы 1-2 елге танымал әншілерді алып, өнердегі достарымды ертіп, 1,5-2 сағаттық концерт беруге мен дайымын. Біздің бала күнімізде тамаша болатын, және Бауыржан Шоу көретін біз. Енді қазір өте көп, мысалы Алдар Аспан, Шамшар, Нысана дейміз, өте көп. Енді шығып жатыр. Енді қазір бәсеке көп. Енді солардың ішінде бір озық шығу үшін қандай бір ерекшелік болу керек?
Қандай ерекшелігіңіз бен? Жоқ, мысал үшін қараңыз, кезінде Құдай берген ағайлар мен ұстазым болды, академияда. Сол кісілердің Тұңғышбай ағалар бәрі бүйтіп, ой, әппиттік, ай, әппиттік, мә, десе, соған мысал үшін ел қырыла береді, мысал үшін қазір оны көрсең бір біздің өзімізге тәуелді мысалы ретро болып қалды да. Мына не айтып отыр? Күліп отыр. Әппиттік, ойбай, ойбай дегенге күле берген. Қазір ол әзір де бар, мысалы Нұржан Төлендиев ағамыздың жаңағы епте алмайды дегендер, мысалы үшін трендке айналып отыр ғой, сол сияқты. Ол да бар. Просто жаңағы бәсекелік мен немен ерекшеленіп кетеді дегенде, бұл жерде көп болғаннан кейін халықтың миы ашып кетті. Қазір КВН-шігің шығады да екі әңгіме айтады да, ойбай әзіл кеш дейміз. Ойбай жаңағы мұғалімдер де мысалы үшін ойбай той басқаратын болып, бір екі анекдот айтса, ойбай мына жігіт әзіл кеш екен. Бұл жерде қазір мына кинода да басқада да өзі араласып кетті, каша болып жатыр. Мысалы үшін мен 4 жыл оқыдым осы театр және кино актерін. Бірақ маған әзіл жағы жақын болды. Медицина саласындағыдай сияқты ғой. Бәрі бірдей оқиды, бірақ біреу тіс дәрігері болады, біреу басты көреді, біреу нерв жүйесін, біреу инфекция деген сияқты. Сол сияқты біздерді мысалы үшін бәрін драматискіде оқыта береді, актер театр ретінде. Бірақ ол Ерболат Шимән апа, мысалы үшін мен бәріміз әзілге кетпесек, бәріміз драматический болып Әуезов театрында қазақтарды ойнап отырсақ мысалы үшін да. Қошымың да келмейді ғой, мысалы үшін мені көріп, мысалы үшін байдың баласын ойнамасам, мысалы үшін Қожа Насыр тірі екен деген секілді бір комедияда ойнамасам, мен бүйтіп отырсам қанның несін ойнап шығамын. Ана неде отырған көрермен еріксіз күлкіге шақырады. Соңында қошымыңа қарай, кішкене әзілге қарай кеттік мысалы үшін. Өзі бүйтіп бойы ұзын, мүсілім секілді дәу-дәу бойы ұзын жігіттер, өзі сақал жабыстыра қалсаң кәдімгі батыр болып бүйтіп деп отыра қоятындар болады өзі. Енді қазіргі әзіл кештердің критерийлері қандай? Қандай болу керек? Заманауи әзіл. Жоқ, заманауи әзіл болғанда қазір мысалы үшін КВН-ге барсаңыз бір концертте 600 ба 800 ба прикол тыңдайсыз әзіл. Кемпірмен шал. Дәрігердің оқиғасы. 600-ін тыңдайсыз мысалы. Енді 10 команда ойлаңызшы бірге. Ол жерде сізге именно мысалы үшін кешіріңіз, орысша сөйлеп жүрдім. Кішкене есте қалмайды, мысалы. Айт сол жер деп күлдің де ары қарай. Ал есте шығып кетті. Тамашада неде біздер мысалы 8 нөмір қойсақ, бұның ішінде өзің жаңағы өсуі бар. Тәрбиелік мәні бар, өмірден алынады. Сөйтіп барып бір оқиғадан түсінеміз. Баяғыда мысалы үшін Бауыржан Шоудың өзі, Тамашаның өзі өмірден алынады, да, иә, осындай болған екен деп бір тәрбиелік мәні болып, олар бір саясатты да астарлап әзілдеп әкелетін еді ғой. Қазір тек алма туралы бір әзіл айтып жүрейік, мүсілім, давай екеуміз бір алма, жанат, давай бір алма ойнап жүрейік, үшеуміз да осындай. Бір жеңіл желпі болып кетті да. Расында, қазіргі әзілдер өте жеңіл желпі. Астары бар, баяғыда мысалы үшін жеңгемен қайны, жездемен балдыз мысалы, балдыз, балдыз. Разборка дейсіз. Де, бір әзілдер болушы еді да, одан кейін тіл мәселесі кеттік қазір. Баяғы мысалы үшін неге Көпен Әмірбек, Толымбек Әлімбек ағаларымыз кәдімгі жазған кезде әр сөздің мән мағанасы болып жүр. А, деп мысалы үшін бүйтсе де уже түсінікті ары жағын айтудың қажеті жоқ, а? Осыны қалай? Қазіргі әзілдер неге әлсіз болып кетті? Ол көрерменді күлдіру қиын ба? Әлде әзілдер жазатын адамдар жоқ? Жоқ, әзілдер жазатын адамдар болғанда мысалы үшін қазір өзіміз жазып кеттік та, жоқ? Иә, өздеріңіз. Мысалы үшін мен ана қанымай деген образым бар. Соның себебі неде? Жазатын адам жоқ па? Жазатын адам болғанда мысалы үшін мен тапсырма беремін. Айтуға оңайға да шықтық осы бағдарламаменші. Неге осы сендер әзілкештер осындайсыңдар, неге жазатын адам жоқ депші? Сол кезде мен Бейсен ағамыз енді өмірден өтті, сол кісі талай қозғап кетті. Мен айтамын, міне мысалы үшін мүсілім жазатын адам драматург. Біз Жанат екеміз актер мен актрисамыз. Мүсілім аға мысалы үшін жаңағы Толымбек аға, Мұхтар Шерім аға жазыңызшы мына осы заманауи қазіргі. Біз ойнайық. Осы жағдайды. Осы жағдайды. Сөйтіп ойнайық та халқы көрейік та енді не сұрайды бізден? Бұл баяғыдан келе жатқан дүние да. Құдай берген ағайларға да неге қазір әзіл арзан? Бұл халыққа білмейсің мысалы үшін не ұсынарыңды. Сол үшін біз қазір араластырамыз. Медицинадан да қосамыз, ГАИ-ден де қосамыз, Ахиматтан да қосамыз, суды да қосамыз, газды да қосамыз. Сонда енді қазір бірден осы карантиннен кейін әзілдің бәрі карантин туралы кетеді. Қалайсыздар, маска қалай болып жатыр, мынау жаңағы спирт қол жуу қалай болып жатыр, режим ауысты ма деп. Енді қазір әзілдердің өзі сол болып жатқан жағдайларға байланысты айтылады да. Ал неге жаңағыдай әлсізденіп кетті, неге жоқ, әлсізденген жоқ әзіл.
Біз өзіміз соны тез қабылдауымыз ғана болып тұрды. Мысалы үшін, қаз мен бір мәлімді мағананы бұл нәрсен ойнап отсам, мысалы екеуіңізді ішіңіз пісіп кетеді, бір ұзақ анекдот айтып отырсам ше. Сіздерге де қазір интернеттің жылдамдығы ғой тез, мысалы телефоннан қарай салдың, бір күліп алдың, болды, ары қарай саған ол несі қызық. Адамдардың несі қазір, мысалы үшін, бір күнде баяғыда бір кино көретін болса, қазір азаннан кешке дейін 14 кино көріп тұрса, адамның жылдамдығы да. Одан кейін оны қорытып та үлгермейміз, мына кино мынандай да айтқысы келген екен ғой деген сияқты. Түсіндік, болды, все. Асығамызда жүреміз. Иә. Керемет сұхбат болып жатыр, Саттар мырза. Енді уақытымыз шектеулі, әттең. Енді алдағы жоспарыңыз қандай, сол туралы? Енді мұны айтып отырмын ғой, осы карантинді қарап жатқан жоқпыз. Біраз әзіл саласында, телевидение саласында біраз кинолар енді қазір кішкене карантинге байланысты тоқтап тұр, бірақ шақырылып жатырмыз. Шашты да өсірдік карантин кезінде, оны қысқарттық, астын қидық, енді мына кішкене не жасап жатқан жоқпыз былай айтқанда. Неге енді сериалдарға шақырып жатыр. Енді қазір бұрынғыда эпизод болмаса бір кішкене жылт ете қалатын нелерге бармаймын шыны керек. Бірден басты рөл, жаңағы бастан аяқ келіспесек. Сол енді осы карантиннен кейін үлкен жоспарлар бұйырса, барлық жолымыз ашылса, халыққа осы Келкілік атты шығармашылық кешіммен облысты аралап, жас кезімізді шапқылап, елді көріп, жерді көріп, жүргенге не жетсін? Амандасып қайтамыз дейсіздер. Амандасып, сәлем беріп, елге қал жағдайын сұрасып, одан кейін кішкене шаршап қалған, кішкене көңіл күйі түсіп қалған ағайындар күлкімен, әзілмен ғой көтеретін, біздің қолдан келетін. Иә, студиямызға келіп, енді ерте келіп, бізбен осындай сұхбаттасқаныңызға көп-көп рахмет. Сізге шығармашылық табыс тілейміз, керемет әзілдер күтеміз. Иә, жоспарларыңыз міндетті түрде сәтті бәрі орындалсын. Әмин. Құрметті көрермендер, енді біз тәуекел екеумізге берілген уақыт осымен тәмам. Сөз кезегі біздің әріптестерімізде, ертең таңғы уақытта қайта жүздескенше. Құрметті көрермен, аман сау болыңыздар.